Можно говорить? Да, мы в эфире. Ага. Здравствуйте, алматинцы, здравствуйте, казахстанцы. Мы гражданские активисты города Алматы. Сегодня собрались возле здания ДВД выразить протест действиям полиции. Считаем, что это полицейский беспредел, полицейский произвол. Они задержали наших друзей Асхата Жексимбаева и Абая Керимбетова, которые не нарушали никаких своих гражданских прав, которые, пользуясь своим внутренним убеждением, помогли благотворительностью построить дом в поселке Талапкер убитого Дулата Агадила. Сегодня мы собрались здесь, потому что идет тотальное давление на активистов, на гражданских активистов не только города Алматы, но и по всему Казахстану. Нас преследуют. 22-го прошла волна обысков и арестов, задержаний, многие из которых получили штрафы. И я считаю, что это незаконно. Я хочу, чтобы меня услышали международные организации, международные правозащитники, и чтобы знали, что в Казахстане Таткаев, прикрываясь, говоря, что у нас есть демократия, по всему миру рассказывает об этом. На самом деле внутри Казахстана он преследует активистов, которые выражают свои убеждения и которые, пользуясь своим конституционным правом, выходят на собрания, выходят на митинги и выражают свои мнения. Я хочу обратиться также ко всему народу Казахстана. Присоединяйтесь, не бойтесь выражать свое мнение и присоединяйтесь к активному гражданскому движению. Сейчас вот под флагом гражданских активистов собрались разные течения, разные движения, которые, вместе объединившись, хотят добиться своих человеческих прав. Бостандык! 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 Рахмет. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Біз бүгінгі жиналып тұрғандағы мақсатымыз осы көше қозғалысының жігіттері Дулат Ағаділ марқұмның үйіне асарға барған үшін және де оның басына барып Құран оқыған үшін осындай озбырлыққа түсіп отыр. Сондықтан көше қозғалысы ешқандай экстремистік ұйым емес. Себебі көше қозғалысының ешқай жерде факт түрінде дәлелденген жоқ. Сондықтан көше қозғалысы ешқандай экстремистік ұйым емес. Сондықтан Асхат Жексенбаев және де Абай бауырымызды шұғыл түрде босатуын талап етеміз. Диана Баймағанбетова қарындасымыз ол ешқандай да экстремист, ешқандай да заң бұзушы азаматша емес. Сондықтан Санавар Закирова және де Арана Атабек барлық саяси тұтқындарды Тоқаев мырза босатыңыз. Сіздер қазір мына 21-ші ғасырда әлеуметтік желінің дамып кеткен заманында сіздер бұндай озбырлықтарыңыз барыптұрған бассыздық. Біз бұл планетада тек қана біз қазақ мемлекеті ғана өмір, қазақ халқы ғана өмір сүріп жатқан жоқ. Бүткіл әлемде түрлі мемлекеттер өмір сүріп жатыр. Қазір осы ұялы телефонға түсіп тұрған осы ақпараттың бәрі секундына әлемге тарайды. Сондықтан бұл қазір экономикалық кризиске ұшырады еліміз. Енді бір айдан кейін, бір жарты айдан кейін, екі айдан кейін ертең бюджетліктер айлығын алмайды. Олар да ертең осындай жаңағы осы біздің қозғалысымызға қосылады. Сондықтан құрметті алматылықтар, қазақстандықтар, Асхат Жексенбаев бес баланың әкесі, өзі пәтер жалдап тұрады квартирада. Осы азаматымызды осы қапастан босатып алуға келіп осы бізге қолдау көрсетеді деген ниеттеміз. Рахмет. Свободу политзаключённых! Свободу политзаключённых! Я бы еще добавил. Казахтың мынау жігіттеріне айта кетерім. Қазақстанның азаматтарына айта кетерім. Мұрат бауырым көрсетіп шық міне жерден бастап. Міне осы тұрған ағайындардың бәрі мінекей осы жүйеден көрмегеннің бәрін көрді. Түрмеде отырды. Міне Гүлзипа ханымға түсіріңіз. Бұл кісі де мені отырып қамалып шықты мінекеңіз. Алдыларыңызда тұр міне
сиял сақлас, ишкандайлер сынған жоқ, көгірген жоқ, не алдан сынды. Осылып шуған ағайындарын бәрі түгел отырып чықты. Не үшін отырып чықты? Өз үшін отырған жоқ. Мына еліміз жерім үшін отырып чықты осы кісілерін бәрі. Штрапта алып атыр, қысымда көрсетіп атыр ағайындар. Сондықтан мен сіздерге бір дәрісін айтайын. Қалай белсенді болып елдеріңді, жерлеріңді мынау қорғауларың үшін. Мынау өкіметке талаптарыңды айтуларыңның бірақ дәрісі бар. Ол дәрін айтайын сіздерге. Мынау КТК, Хабар, бірінші канал бәрін бұрып қойып қойыңыздар да мынау өкіметтің каналдарын көрмеңіздер. Сол канал сіздерді құртып атыр. Мынау құлдық сана сезімге сол канал әкеп атыр. Любой канал қоссаңыз ана жақта Қайрат Нұртас ән салып атқан, Төреғали Әлең ән салып атқаны. Одан қарасаң қалаулымды көрсетіп отқан, одан Индияның сериалы көріп отқаны. Миларыңызды улап жатыр осы каналмен сіздердің. Мінекей Назарбаев қаншама заводтарды ашты. Білесіздер, осы телевизордан көрсетті. Бәленбай завод кнопкасын басып. А сол завод қайда? Бір завод жоқ. Бәрі жасанды. Сондықтан мынау телевизорға қарамаңыздар. Егер осы телевизорға қарап отыра берсеңіздер, құл боласыздар. Құлдық сана сезімге кіріп кетесіздер сіздер. Сондықтан ағайындар, қазір мынау интернеттің күшейген кезі. Барлықтарыңызда сенсорлық телефон бар. Осы телефон арқылы, YouTube арқылы сіздер өз өмірлеріңізді де құтқара аласыздар. Елдеріңізді, жерлеріңізді құтқара аласыздар ағайындар. Сондықтан қорықпаңыздар. Өз талаптарыңызды мына өкіметке айтыңыздар. Егер елдеріңізге, жерлеріңізге жандарыңыз ашса, мысалға қарайын, мына Нұр Отанын айтайын, Нұр Отан партиясы, бізде бірақ партия Нұр Отан. Енді көп жаңа мекемені айтпай ақ қояйын. Мұғалімдер айына 300 мың теңге зарплаттарын Нұр Отанға беріп отырады. Мынау енді Қазақстан бойынша мұғалімдер, есептей беріңіздер өздеріңіз отырып алып. Қазақстан бойынша қанша мұғалім бар екен? Әрқайсысының 300 теңгеден Нұр Отанға құяды. Мынау темір жол саласында істейтіндерді айтайын. Қаншама қазақстан темір жол саласында істейтін адамдар, соның есебін алыңыздар да 800 теңгеден төлейді темір жолдағылар Нұр Отанға. Енді қараңыздар, врачтарды да төлейді. Енді мына бізде Қазақстан бойынша мына соның мекемесінде істеген адамдар төлемеген, енді мінекей бір жеті болды, сол адамдарды Нұр Отанға кіргізіп жатыр. Нұр Отанға кіріңдер деп. Сондықтан ақшаның бәрі қаяқта, Нұр Отанда. Сонша ақшаны жинаған ел халыққа көмегін бермей ма? Қаншама қып қызыл ақша алып жатыр мінекейіңіз. Рахмет аға. Сол ағайындар, мен айтамын. Не дейді? Кім сөйлейді? Бастадық. Все, рахмет. Осымен бітірейік. Давай я завтра скажу, завтра скажу. Ертең тағы да жиналамыз. Ертең тағы да жиналамыз. Народ Казахстана, не бойтесь, приходите, поддерживайте. Тоже граждане Республики Казахстан, и я так считаю, это ваше гражданское право прийти сюда, не согласиться с этим беспределом, который происходит на данный момент, и как бы с этим смириться и жить дальше, закрывать глаза, делать вид, что ничего не происходит. Я думаю, это как минимум неправильно. Так что просыпайтесь, народ, приходите, мы всех вас будем очень рады видеть. Нам очень важна ваша поддержка. Я именно говорю от гражданского общества города Алматы. Саяси туткундарга, бостанды! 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 Мен бір айта кетерім. Мына жоғарыдағы шіріген жүйелерге айта кетермін. Асхат лидер емес, Абай лидер емес. Бәріміз өз өзімізге лидерміз. Ол Асхат бермен мына халықты өшіріп тастай алмайды ешкім. Дұрыс. Естеріңізде болсын, мынау полицейлерге де айтарым, мынау кімбішіндерге де айтарым, бәрін айтарым. Мен өзіме лидермін. Мына бүткіл азаматтар, азаматшалар, әрқайсы өз өздеріне лидер. Асхатты жапқан мен, Абайды жапқан менен басқа халықты тоқтата алмайсыздар. Соны біліп қойыңыздар. Ол жаңбыр басталды. Қазақстандықтар, алаңға келіңіздер, Масанчи 25-ке келіңіздер. Асхат Жексенбаевқа бостандық, Абайға бостандық, Диана Баймағанбетоваға бостандық, Бибігүл Мамайға бостандық. Қазақстандықтар, келіңіздер, әйел болып біздер жүрміз, шығыңыздар бізбен бірге. Бір әулетке құл болуға қорықпайсыңдар ма? Алаңға шығуға қорқасыңдар, бір әулет қана билеп отыр біздің елімізді, одан қорықпайсыңдар ма? Шығыңдар бізбен бірге. Қазақстан алға! Алға, Қазақстан! Саяси тұтқындарға бостандық!
Саяси тұтқындарға бостандық.